саны 10 балаға да жетпейтін ауыл мектептері де бар. Ол жерлерге жұмыс істеуге баратын мұғалім табу оңай емес. Сағат аз, айлық жоқ. Ауыл мектептерінің оқушыларын онлайн жүйеде оқыту ісі қолға алыныпты. Бірақ білім басқармасының басшылары бұл болашақ жоқ жүйе, басқа амал болмай тұр дейді. Сондай-ақ бүгінгі қоғамдық кеңес отырысында облыстық білім басқармасы басшысының орынбасары Нұргүл Бертілеуова білім саласында орын алған бірқатар мәселелерді тізіп шықты. Облыс бойынша үш ауысымда апатты және орын тапшылы қалыптасқан мектептердің мәселелерін шешу мақсатында жалпы 2023-2025 жылдар аралығында 24 мың оқушы орындарын алған 44 жаңа мектеп салу жоспарланған. Оның ішінде 620 орынға арналған 3 мектеп білім беруді инфрақұрылымын қолдау қорынан, 4800 орынға арналған 21 мектеп бұл жергілікті бюджеттің есебінен және 14900 орынға арналған 18 мектеп жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында және жеке инвесторлардың есебінен 3620 орынға арналған 2 мектеп салынатын болады. Жалпы облыс аумағында самантас пен қамыстан салынған 40-қа тарта мектеп бар екен. Ескі ғимараттар күрделі жөндеуді көтермейді. 1951 жылға дейін салынған мектеп ғимараттарының тозығы жеткен. Білім сапасынан бұрын облыстың бас педагогының орынбасары мектеп ғимараттарының жағдайы нашарлап бара жатқанын жеткізді. Ал қоғамдық кеңес мүшелері тасқын судан зардап шеккен ауылдардағы балалар жаңа оқу жылына дайын ба деген мәселеге тоқталды. Жұмыстың жағдайы мынау су тасқынынан кейінгі ойыл, қобда, Әйтеке би, Ырғыз ауданындағы мектептердің жағдайы тұтас бір ауыл суға кетіп қалып, оның мектебі де суда тұр қазір Нұра ауылдық округінде. Міне осы мәселелерді сараптап, бұған енді жиынға облыстық оқу бөлімі, білім сапасын тексеру департаментінің мамандары, Құдайберген Жұбанов атындағы университеттің басшылары, Сақтаған Байышев атындағы университеттің және Марат Оспанов атындағы медицина университетінің басшылары шақырылып отыр. Бұған дейін енді ауыл-ауылдағы 30-дан аса мектеп бала саны толмағандықтан жабылу қаупінде еді. Енді биылғы оқу жылының қарсаңында қандай? Соған сараптау жасаймыз. Мысалы Мамыр дейтін ауылда 34 үй бар еді. Қазір соған 12 үй қалып тұр. 12 үйдің жартысына жуығы зейнеткерлер. Азғантай баланы мектеп суға кетпеген аман, бірақ 12 үйдің баласын мектепті жаппай ұстап қалу мүмкін бе? Осындай мәселелер. Нұра орталығындағы мектеп суда тұр, сондықтан ол жердегі 100-ден аса түтіннің 75-і қазір Сараба дейтін жерде қайтадан Нұра ауылдық округін салдырып жатыр. Ол жерде 50-60 бала. Оған арнап мектеп салынады. 60 адамдық, 60 оқушылық ол мектеп салып үлгере ме? Сондай-ақ білім басқармасы басшысының орынбасары Нұргүл Бертілеуова аудандардағы колледждердің де материалдық техникалық базасы ескіріп бара жатқанын жеткізді. Бұл да білім саласына тікелей әсер етеді. Бұл мәселеде шешімін табуы тиіс дейді басқарма басшысының орынбасары. Раушан Сейсенбаева, Влад Рогошов, Тәулік.